әлеуметтегі парақшаларымызға көптеген сауал келіп түсіп жатыр. Әсіресе ұлттық қорға қатысты, банкроттыққа қатысты. Бірақ мен мына сауалды қойғым келіп тұр. Ақжол есімді көрермен жолдаған екен. Қазір мемлекеттік қарыз көлемі қанша және кімдерге қарызбыз депті. Мемлекеттік қарызға қатысты да сауалдар көптеп түсіп жатады бізге. Бұл жерде енді негізінен түсіндіріп өтетінім, жалпы бұл қарыз десе бәрі қорқады. Ал егер де экономикалық ілімдерді оқысаңыз, макроэкономикалық кез келген ғылымда да немесе халықаралық экономикалық қатынаста да халықаралық қарыз деген термин бар. Яғни қандай да бір мемлекет басқа бір мемлекеттен қарыз алады, немесе бір-біріне қарыз береді. Ол кез келген кәсіпорынның арасында жүретін мәселе. Қалыпты жағдай. Сондықтан да қалыпты жағдай, бұл одан қорқудың да керегі жоқ. Және де оны өзінің бұл қарыздарға баға беретін арнайы ұйымдар да бар. Рейтингтік агенттіктер бар, халықаралық қаржылық ұйымдар бар. Олар бізге жаңа миссияларын жасайды. Жаңа алдында біздің бір көрерменіміз сұрақ қойды да, халықаралық ұйымдар деп миссиясы деп. Сол олар арнайы келіп бізге миссияда жасайды, біздің жағдайымызды бағалайды. Олардың бағалауы бойынша біздің мемлекеттік қарыз өте қауіпсіз деңгейде тұр. Неге десеңіз, біріншіден оның өзінің параметрлері бар, өлшем шарттары бар. Ол кез келген мемлекеттік қарыз осы жалпы ішкі өнім дейік, содан 50 немесе 60%-тен артық болмау керек. Ал біздегі қазіргі жағдай қандай? 22-23%-тің көлемінде мемлекеттік қарыз жалпы ішкі өнімге шаққанда. Яғни мемлекет өзінің қарыздарын өтеуге толығымен мүмкіндігі бар дегенді білдіреді. Қауіпсіз деңгейде. Сондықтан да бұдан қорқудың керегі жоқ. Көп жағдайда бір байбалам салып айтып жатады, мемлекеттік қарыз алдық, біз енді анау елдің бәріне қарызбыз. Бүкіл ұрпағымызбен сол қарызды өтейміз деп. Оның барлығы өте қате түсінік деп санаймыз. Себебі бұл ақш мемлекетін алсақ, олардың ең жалпы ішкі өнім дейді, өздерінің өндіріп отырған өнімдер, ең дүниежүзіндегі ең көп өнім шығаратын мемлекет. Бірақ дегенмен де ең дүниежүзінде көп қарыз алатын ақш. Олардың сыртқы қарыздары олардың да өздерінің шығарып отырған өнімдерінен екі есе артық. Германияның, Испанияны алайық, кез келген Ұлыбританияны алайық мемлекеттерін, олардың да өздерінің жағдайлары сондай. Барлығы осы жалпы ішкі өнімнің ар жақ бер жағында, яғни сол тақап тұрды соларға. Олар бірақ ешқандай да бір қиналып отырған жағдайлары жоқ. Себебі бұл мемлекет қарыздың ұтымды жақтары қандай? Егер де мысалы дұрыс салық түспей жатқан кезде, қандай да бір өзің экономикалық жағдайын жақсарту үшін, егер де қарыз беріліп тұрса, оны алып ары қарай кәдеңге дұрыс жарату. Бұл жерде негізгі мәселе, яғни қарыздың өзінде емес, сол қарыз алғаннан кейін соны қалай жұмсап жатырмыз. Жаңа бюджет ресурстары сияқты ғой, оны қаншалықты тиімді экономикаға ұтымды пайдаланып жатырмыз. Осы жағын дұрыс көңіл бөлу керек.